Балларға қуаныш сыйлау арқылы пайда тапқан кәсіп бұрыннан бар, әлі де бола береді. Яңменнің төркіні бүлдіршіндерге арналған батут жайлы. Миютын ақшалатын батут иелері баланың қауіпсіздігін қаншалықты ойлап жатыр. Қалада қаптаған батуттардың сапасы сын көтере ме? Тілшіміз осы тақырыпты зерттеп көрген еді. Жорда үйткі соққан желдің салдарынан Астана қаласындағы балалар батутының аударылған сәті. Салдары бес бүлдіршін ауыр жарақат алып келген еді. Қорқынышты дерсіз, иә, солай дегенмен батуттан зардап шеккендер жалғыз олар емес. Мұндай оқыс оқиғалар еліміздің әр аймағында әрегідік тіркеліп отырады. Себебі қазір балалар ойнайтын осындай үрлемелі шарлардың сан түрі бар, ал оның сапасын тексеріп жатқандар жоқтың қасы. Сондықтан қауіпсіздіктен гөрі қаржыға басымдық беретін жандар көп, дейді Александр Тұранов. Жеке саябақпен сан жылдан бері айналса кәсіпкер балалардың қауіпсіздігі үшін айнала арнайы төсеніштің міндеті екенін айтады. Онымен қоса күніне кем дегенде екі мәрте жуылуы тиіс екен. Біз кем дегенде 15 баланы ғана батутқа мінгіземіз, тіптен одан да аз. Бізде екі батут бар, жас шамаларына қарай, барлығының қауіпсіздігі сақталған, және арнайы тақтайшаларда ережелер де бар. Бұл ата-ананың назарына, баланың барынша қауіпсіз жағдайда демалуына, жағдайы осылай жасалуы тиіс. Күн сайын ата-аналар балаларын батутқа әткеншекке алып келгенде өздері ұялы телефонға үңілумен отырады. Балада жұмысы жоқ, балаларының құлап жылап жатқанын аңғармай қалып жатады. Балалар ойындарының базарын қыздырушылар қалада қаптап тұр. Бізде арнайы түсірілім тобымен сол батуттардың бағасы мен сапасын білмекке ниеттеніп иелеріне микрофон ұсындық. Көріп тұрсыз ғой, біз жан жағын бірін байлап отырамыз, бәрін дайындап отырамыз. Қаншалықты тазалық ұстайсыздар күніге? Күніне күнде, күндегісін күнде тазалап отырамыз. Немен тазалайсыздар? Мен ба? Немен тазалайым? Ана біреудің атын еді. Дамастеспен тазалаймын. Көргендеріңіздей көңіл көншітерлік. Дегенмен қаланың орталығын санамағанда батуттар мөлтек аудандарда жетерлік. Әр қуыста біреуі тұр. Балалары да әртүрлі. Бірі 15 минут 300 теңге болса, ендігісі 500 теңге сұрайды. Оның үстіне олар жаңа болмағандықтан болар тазалығы да сын көтермейді. Ал үрлемелі ойын-сауық орындарының қауіпсіздігіне қалалықтардың күмәні көп. Алып бармаймыз. Қорқамын, өйткені шаң сүртпейді, шаң тозаң қарамайды. Сол үшін алып бармаймын. Өз басымыз енді мынау батутқа баламыз енді көп ойнатпаймын мен өзім. Себебі қандай жағдай болатынын білмейміз ғой. Бірде анау хабардан көрсетіп атты, мысалы жел болған жағдайда бірнеше балалар астында қалып кетіп атты. Соған байланысты енді балаларымыз көп ойнатпауға тырысамыз енді. Балалардың секіріп ойнайтын батуттың жағдайы әртүрлі. Кемшілік те жоқ емес. Оны дер кезінде түзетудің маңызы зор, өйткені балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету ата-ананың ғана емес, жауапты мамандардың да алдында тұрған зор міндет екенін естен шығармаған жөн болар. Меруерт Тоқмолдаева, Дәулетхан Нұрмахан, Шет-Шет Ньюс.